Ақ бас торғай. Ертеде бір жылы 365 күн бойына тырс етіп бір тамшы жаңбыр тамбапты. Жер бетіндегі мәуелеп өскен ағашта құлпырған әсем гүлдер, жайқалып тұрған өсімдіктердің жапырақтары шыжыған ыстықтың салдарынан сарғайып солыпты. Бұдан былайғы жерде тірі жүрудің қиындығын білген құстар су табудың амалын қарастыру үшін көп болып жиналып кеңес құрыпты. Сонда құстың бірі: теңіз жағалауына барсақ, кеберсіген тұмсығымыздың суға тиюі сөзсіз ғой. Бірақ ол тым алыс, енді не істесе болар екен, депті. Ақ тырна: оның шарасы жеңіл. Теңіз жағалауынан шоқып, бір арық қазсақ, судың өзі ағып келеді, депті. Құстар бұл ақылды жөн көріп, теңіз жағалауына арық қазуға бармақшы болыпты. Тек бір торғай ғана, жаным қиналмасын деп, төбе жағын әппақ қып бояп алыпты да құстарға: қылшылдаған жас емес, қырқылжыңның бірімін, басым да ағарды, бұл жұмысқа қайтып ат салыспақпын, депті. Құстар оған қалсаң қал дегеннен басқа ештеңе айта алмапты. Сөйтіп құстар теңіз жағасынан тұмсықтарымен шоқып, арық қазуға жапа тармағай аттаныпты. Олардың шоқи-шоқи тұмсықтары қанап кетіпті. Шыжыған ыстық күн қанаттарын күйдірермен болыпты. Олар ыстықтан пысынап өлуге айналғанда ғана суы бар салқын жерге барып, аз тыныстап алып, жұмыстарын қайта жалғастырады екен. Сөйтіп олар 7 күн 7 түн дегенде жапалы шайқас жасап, теңіз жағасынан арық тартып әкеліпті. Су ағып өткен алқап жасыл түске еніп, гүл шешектер құлпыра ашылыпты. Бұны көріп шаттанған құстар шаттық әнін шырқап шарық ұрып, қуаныштарын салтанат етіпті. Басын ақ бормен бояған манағы торғай ішқұста болып жабырқайды екен. Қанат қағып шарықтауға, ән шырқауға оның дәті бармапты. Басқалар мазақтап күлеме деп басында көтере алмапты. Қанша жуып арпалысса да, басындағы ақ борды да кетіре алмапты. Сондықтан жұрт оны қазіргі күнге дейін ақ бас торғай деп атайды екен.